Донор болу өзге жанға екінші өмір сыйлаумен тең. Бір тәулікте мыңдаған адам қан құйдыруға мұқтаж. Дүниежүзілік донорлар күні қарсаңында облыстық қан тапсыру орталығында қайырымдылық акциясы өтті. Игі шараға 80-ге жуық ерікті қатысты. Таңертеңнен орталық қан тапсырушыларға лық толы. Ерікті түрде қан тапсырушылардың қатарында волонтерлер, төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушылары, әскери қызметкерлер бар. Бұл шара жақсы дәстүрге айналды деп айтуға болады. Осыған орай қала тұрғындарын, облыс халықтарын осы шараға белсенді қатысуға шақырамыз. Қан тапсыру арқылы бірнеше адамның өмірін құтқарып қалуға болатынына сенімдіміз. Қан тапсыру орталығы бір күнде 30 донорға дейін қабылдайды. Бұл қан компоненттерінің қорын сақтау үшін қажет. Айта кету керек, жыл басынан бері орталыққа 5000-ға жуық адам қан тапсырған. На сегодняшний день потребность в донорах остается высокой. Бүгінгі таңда донорлар үлкен сұранысқа ие. Донорлық бұл өзекті мәселе. Оны әсіресе жастар арасында насихаттау керек. Еліміздің өзге азаматтары да бұл істен қалыс қалмаса екен деймін. Бүгінгі акцияға қатысқандарға алғысымды білдірем. Олар көмекке келуге қашанда дайын. Донор күнін ұйымдастыруға көмектескен де дәл осы белсенділер. Отан алдындағы борышын өтеп жүрген сарбаздардың қатарында Нұрсұлтан Алдаберген де бар. Оның айтуынша олар тұрақты түрде қан тапсырып жүр. Служитесіп жатқаныма бір жылдай уақыт болды. Үйге қайтайын деп отырмын. Осында тұрақты келіп қан тапсырып тұрамыз. Бәрі жақсы. Әскери қызметте служитесіп жатқаннан кейін ол біз үшін өте маңызды. Халыққа көмектесу жағынан, біреудің өмірін құтқарып қалу жағынан. Донор болу әр адамға бұйыра бермейді. Өзгенің өмірін ұзартып, басқаға бақыт сыйлау азаматтық парыз. Абыройлы міндет. Мақпал Ерғалиева, Әлішер Шакубаев, Бекжан Төлебек, Көкше ақпарат.